17 Наурыз тарихқа тағзым күні. Атаулы күнге орай Шымкентте ауқымды шара өтті. Мерекелік бағдарлама аясында келушілерге түрлі ұлттық қолөнер бұйымдары көрмесі мен салт-дәстүрлер қойылымы ұсынылды. Сондай-ақ әлеуметтік санаттағы бүлдіршіндерге арнайы сый-сияпаттар үлестіріліп, оларға тарихи мультфильмдер мен көркем фильмдер көрсетілді. Көктемнің жаймашуақ мерекесінің 4-ші күні тарихқа тағзым атауымен қолға алынды. Шымқала тарихи мәдени кешенінде өткен мейрамда қазақы салт-дәстүрлер мен ұлттық өнер дәріптеліп, шара түрлі ойын-сауықтық бағдарламамен басталды. Келген жұртшылыққа ең алдымен Наурыз көже ұсынылып, тәтті бауырсақтар таратылды. Мың бұрала билеген бишілер мен жезтаңдай әншілер қала тұрғындары мен қонақтарына көтеріңкі көңіл-күй сыйлап, әуезді ән мен ырғақты би өнерін паш етті. Жұртшылық ұлттық ойындар арқан тартыс пен тоғызқұмалақтан сайысып, түрлі сахналық қойылымдармен тыныстады. Салтанатты шараның ашылуына ардагерлер кеңесі бастаған бір топ ел ағалары қатысып, келушілерді Наурыз мерекесімен құттықтады. Бүгін тарихқа тағзым күні, 17 Наурыз. Атам қазақ талай қиын-қыстау жағдайларды артта қалдырып, білектің күшімен, найзаның ұшымен осындай бір бейбіт заманға қол жеткізді. Сондықтан да өткен тарихымызға құрметпен қарау, ата-баба құндылықтарын ортақ бірге насихаттау, бейбіт заманда өскелең ұрпаққа үлгі-өнеге болу, оларға керемет көңіл күй сыйлап, ата-бабамыз ұлттық құндылықтарын насихаттау бұл сіздер мен біздердің міндетіміз. Сондықтан да тарихқа тағзым күні Шымқала тарихи мәдени кешені демеушілерімен бірге бүгінгі күні Шымқала тарихи мәдени кешенінде сонымен қатар Арбат алаңында, Абай саябағында, Мұз сарайында және Риксіз Хадиша үйінде қазіргі таңда бүлдіршіндерімізге өскелең ұрпаққа тарихи фильмдер көрсетуде. Ондағы мақсатымыз өткен тарихымызды насихаттау. Сол болып жатқан шаралардың қатарында өзіміздің өз қазір тұрған мынау талай жақсылар мен хандардың аяқ басқан ескі қалашық Шымқала тарихи мәдени кешенінде тек қана тарихи фильмдер ғана көрсетіліп қоймай, ата баба құндылықтары кең көлемде насихатталуда. Тура бүгінгі біздің іс-шарада отандық шеберлердің жәрмеңкесі, олардың шеберлік сабақтары балалар үшін, отандық дизайнерлердің арнайы дефилесі көрсетілімі, сонымен қатар ұлттық ойындар, ұлттық тағамдардың шеберлік сағаттары, дәстүрлі ән-күйлер Наурызбен байланыстыра отырып, ата бабамыздың өткен құндылығын, салт-дәстүрін, өткен тарихы барлығы байланысқан түрде өскелең ұрпаққа насихатталуда. Және бүгінгі біздің қонақтарымыз, біз қазіргі таңда 3000-ға жуық мектеппен жұмыс жасаймыз. Ол мектеп оқушыларымен қатар өзіміздің өңіріміздегі ауыр жағдайға душар болған бірінші және екінші мектептің бүлдіршіндеріне арнайы демеушілеріміздің қолдауымен сыйлықтар таратылуда. Осы шараны ұйымдастыруға атсалысуда ол демеушілеріміз Скат авиакомпаниясы, сонымен қатар Айжама тәттілері қазір бауырсақтарын таратып жатыр. Балтекстиль арнайы көрмелері мен сыйлықтарын, сонымен қатар Шымкент концерт ұйымы арнайы сол LED экрандармен фильм көрсетілуге өзінің демеушілігін көрсетуде. Көрмеде ұлттық бас киім, тақиядан бастап тоқыма мен қолөнер бұйымдары, ер тоқым, ағаш пен темірден жасалған туындылар, қылқалам шеберлерінің қолынан шыққан көркем суреттер, білезік пен сақина сынды қола шекейлер, сондай-ақ ұлттық салт-дәстүрлер, оның ішінде тұсаукесер сынды қазақтың ұлттық жәдігерлер ұсынылып, мерекенің мәні мен сәнін келтірді. Мынаны Ахмет Яссауидің мөрінің жасағанбыз. Үлкен 2 метр диаметрі. Соның макеті мынау. Сол бұл жігіт архитектор, мен художник, екеуміз қазір неде зейнеттеміз, қолымыз бос, осындай заттар жасап жатырмыз. Қазақтың өнеріне бір тамшы болса да өнерімізді, үлесімізді қоссақ деген сондай мақсат. Баяғы ұмыт болған ғой бұнда. Соны қайтадан жаңғырту бізді. Бізде Естемесов Расул деген художник суретші бар, Естемесов. Соның эскизімен ол график. Мен темірден жасаған мынаны. Ат жөніңізді толық сосын ұста. Наурызбаев Абдулла Халманұлы ат жөні. Тарихқа тағзым күнінің ең басты қонақтары өмірлік қиын жағдайда жүрген бүлдіршіндерге ашық аспан астында арнайы LED экраннан тарихи мультфильм көрсетіліп, демеушілердің есебінен балаларға мерекелік сыйлықтар табыс етілді. Өз кезегінде ауқымды шараға келген балалар қала тұрғындары мен қонақтарын құттықтап, мейрамның көтеріңкі көңіл күй сыйлағанын жеткізді. Осы мереке туралы айтсам, бәрі керемет болды және бәрі жақсы. Мереке бәріне құтты болсын, бүкіл қазақ еліне денсаулық, бақыт және байлық тілеймін. Және мереке құтты болсын. Мультфильм Наурыз туралы болды, түсінгенім. Наурыз келсе, бүкіл ел қуанып, бәрі мерекеге дайындалып жүреді екен. Наурыз көже дайындап, бүкіл қазақ ұлттың тамағын дайындап, Наурызды қарсы алады екен.
Nauruz merekesinin 10 kündigine sәйкес түзілген бағдарлама шеңберінде өмірлік қиын жағдайда жүрген балалар үйінің бүлдіршіндеріне ары қарай арнайы көрсетілімдер ұйымдастырылды. Балаларға көтеріңкі көңіл күй сыйлау үшін шаһардың бірнеше нүктесінде тарихи танымдық көркем фильмдер мен мультфильмдер көрсетілді. 70-ге жақын бала бүгін іс-шараға қатысып отыр. Енді екі ауыз балалар үй турасынан да баяғыдан айтатын болсақ, бізде әртүрлі жағдаймен бір қиын жағдайда қалған балдар келіп түседі бізге. Ол әкімшілік бар, мына қалалық, мына білім несі бар, бөлімшесі бар, содан бізге қарап жіберіп отырады балдарына. Енді отбасының жағдай әртүрлі ғой. Кейбіреулері әке шешесі қаза тапқан болып қалады. Кейбіреулері бір аурумен еріп қалады, ауырып қалады. Бала қараусыз қалғаннан кейін бізге келіп түседі. Біз енді ілаж барша сол балдарына барлық жағынан тәрбиелеп, оқытып, білім беріп, әр түрлі бір қосымша сабақтарымыз бар. Әр бір мерекеге аталған бір өзімізді өткізетін іс-шараларымыз өте көп. Балдар негізі бізде көп бір мағлұмат алып, өзіні келешекке, дербес өмірге дайындалуға барлық жағдай жасалған деп айтамыз. Мына бүгін болса, мына әкімшілік ұйымдастырылған іс-шара қаладағы енді бірінші не дейміз, мына қонақ үй ғой енді. Соға балдар келіп, мына бүгін тарихи өзімізді қазақ киносын көріп жатырмыз. Балдардың көңіл күйлері жақсы. Олар қанша жүріп, қанша адам дос артқызады бір жағынан. И мына тарихымызбен тағы да танысып жатыр. Сабақта өзі кітапты оқыған басқа. Енді көзбен көріп, жүріп, ол енді бір басқаша әсері болады балдарға да. Осы ұйымдастырған барлық адамдарға рахметімізді айтамыз. Балаларының атынан Құда қаласа, ана сыйлықтар беріп жатыр. Балдарымыз жақсы бір көңіл күймен демалып жатыр бүгінгі күнде. Ұйымдастырушылардың сөзінше, бұған дейін балалар үйінің тәрбиешілерінен бөлек басқа да мектеп оқушыларына түрлі сайыстық ойындар мен ұлттық киімдердің көрмесі сынды бағдарламалар ұсынылған. Бүгінде атаулы күнге орай мекеме балаларына тарихи жанрдағы кинотуындылар көрсетіліп отыр. Мұндағы басты мақсат бүлдіршіндерді мерекемен құттықтап қана қоймай, олардың тарихқа деген қызығушылығын, танымдық көзқарасын қалыптастыруға ықпал ету болып отыр. Бүгінгі іс-шараның мақсаты Шымқала тарихи-мәдени кешенінің атынан ұлттық тарихымыз бен дәстүрін жаңғырту мақсатында Наурыз мейрамын жоғары деңгейде атап өту. Бағдарламаның ішінде бізде балалар үйінен бөлек әртүрлі мектеп оқушыларына түрлі-түрлі бағдарламалар, викториналық ойындар, ұлттық ойындар, ұлттық киімдердің дефилесінде бағдарлама ұйымдастырылған. Ал бүгінгі күні 17 Наурыз күні біз номері 1 Сайрам балалар үйінің тәрбиеленушілеріне арнайы демеушілерімізден сыйлықтар ұсынып, оларға тарихи фильмдердің көрсетілімі болады. Бүгінгі көрсетіп жатқан фильм бұл «Жаужүрек мың бала» деп аталады. Яғни 18 ғасырдағы қазақ батырларының қалай жерді қасыққаны қалғанша қорғап, соны балаларға дәріптеу болып табылады. Одан бөлек бағдарлама бойынша жас тәрбиеленушілерге сыйлықтар таратылды және ойындар ойнатылып, балалардың көңіл күйін көтеру мақсатында сағат таңғы 9-дан түскі 1-ге дейін осылай мерекелік көңіл күй сыйлау біздің жұмысымыз бүгінгі. Осылайша тарихқа тағзым күні ұлттық дәстүрлер ұлықталып, қала қонақтары мен тұрғындарына елдің ертеңгі болашағы бүлдіршіндерге тарту жасалып, құндылықтар насихатталды. Нұрқанат Жарлықап, Дулат Ергешбай, Айғақ қоғамдық телеарнасы.